Асқарбек Өгілім. Бейсен Байға Арыжан. Мирас Әжібай. Айгор Жанерке. Ардагерді Қызай Шебекім. Қалел Фарида. Мұртағалиев Жанали. Атжыным Ұрызалын Рия Жомарт Қыза. Салықов Ислам. Беке Иманули. Мұсайлақ Пыта. Бақтыбаев Мирас. Айтмұхан Амир. Қайрат Алдер. Бесінші Б сыныбы. Бесінші А. Бесінші Б. Бесінші А сыныбы. Иә. Өте әдемі және күшті. Мұнда көп білім береді. Иә. Білім беру күшті. Иә, өте қатты. Оқу орындарымен, кабинеттерімен ұнайды. Өте керемет. Себебі оның ол бізге келешекке мақсат қоюға үйретеді, сабақты жақсы меңгеруге бәріне көмектеседі. Иә, ол өте әдемі және көптеген балалар бар, мұғалімдер де өте жақсы. Иә, ол күшті, әдемі. Біздің осы мектеп басқа мектептерге қарағанда заманауи, әрі өте әдемі. Кені мұнда жақсы не тәрбие, жақсы оқу аламыз, білім аламыз. Иә, өте ұнайды. Білім жағынан сосын әдемі. Иә, мектептен үш үлкен қызықты нәрселер бар. Ішінде неше түрлі суреттер бар. Иә, ұнайды. Себебі мұнда қызықты, себебі мұнда білім өте жақсы. Иә, өте ұнайды. Өзі кабинеттердің іші өте үлкен, әдемі. Иә. Яғни маған бұл мектепте мұғалімдер сабақты күшті түсіндіреді, солар ұнайды. Иә, мектеп қатты ұнайды. Бұл мектеп өте әдемі, бұл мектептің білім жағы өте ұнайды. Және бұл мектепте өте көп үйірмелер бар. Математика. Ағылшын. Менің ең сүйікті пәнім ағылшын тілі. Ең сүйікті пәндерімнің бірі бұл ағылшын тілі мен математика. Тарих. Дүниежүзі тарих мен Қазақстан тарихы. Математика. Ең сүйікті пәнім математика мен ағылшын және де тарих. Менің ең сүйікті пәнім математика, өйткені біз анда қызықты есептер шешеміз. Ағылшын тілі және Қазақстан дүниежүзі тарихы. Қазақ тілі және қазақ әдебиеті. Математика мен ағылшын. Ағылшын. Ең сүйікті пәнім математика мен Қазақстан тарих. Альмира Бауыржанова, Бақытжан мұғалім. Бибігүл Қайратова, ағылшын мұғалім. Менің ең сүйікті мұғалімім Райхан Қуандықова. Ағылшын тілінен Бибігүл Қайратова, ал математика пәнінен Айнагүл Әмленова. Бақытжан мұғалім. Алмагүл Абаева. Ментай Советовна және де біздің Айжұлдыз Мұратовнаны айтам. Гаухар мұғалім. Ең сүйікті мұғалім Бақытжан мұғалім, сосын Альмира Бауыржан. Алмагүл Тұрлыханова және Альмира Абишевна. Бақытжан мұғалім және Ментай Советовна. Альмира Бауыржан қызы. Жатақханада достармен әркін жүреміз. Күшті. Жатақхана маған ұнайды өте. Маған жатақхана қатты ұнайды. Себебі онда мен өзімнің жақын құрбыларыммен жақсы сөйлесемін. Маған қатты ұнайды негізінде. Жатақхана өте әдемі, үлкен және де қызықты нәрселер көп. Жатақхана өте қатты ұнайды. Балалар көп болғандықтан мен үйімде балалар өте көп. Сол үшін ол мен үйім сияқты болып кетті. Иә, енді бүкіл таптаза. Жатақханада өзіңді еркін ұстайсың, керемет. Жатақхана маған ұнайтанда барлығы таза, құтты. Иә, мұнда сен өзің өмірге дайындаласың деген бол. Сосын қызықты. Иә, ұнайды, себебі онда қызықты. Жатақхана тұру, өзі күшті, достармен көп уақыт боламыз, достармен сөйлесуге болады. Іші комнаталардың өзі күшті, әдемі. Күшті. Мен қыздармен көре алатынмын. Жатақхана өте күшті, керемет. Жатақхананың ең қызықты күшті жері, онда балалар сенің достарың болады, сенімен оқитын. Және жатақханада өзің үйің сияқты көресің, сол жағын айт. Иә, барлығымен дәмді. Менің ең сүйікті тамағым ол бешбармақ. Біз асханада 5-6 рет тамақ ішеміз. Менің ең сүйікті тамағым гречка. Асхана вообще тоже күшті. Күшті қатты тояды. Ең сүйікті тағамдарының бірі бұл лағман. Дәмді.
Біз асханада 6 мезгіл тамақ ішеміз. Маған асханада 5 бармақ ұнайды, сорпалары дәмді. Маған асхананың тағамдары өте қатты ұнайды. Ол тағамдарды үйдегіндей жасайды. Көбінесе сорпаларын айт. Асханым бізді күшті тамақты дәмді. Иә, өте тәмді және де тойымды. Асханада тоже не барлығы жақсы. Асхана жақсы. Ұнайтын тамақтарым лағман, сосын котлеттер. Мен ең сүйікті тағамым пюре. Тамақтары өте дәмді, пайдалы болып тұр. Картошка және сорпа. Жалпы асханада тамақтар күшті. Асхана өте әдемі, іші, көп стөл. Және тамақтары өте керемет, дәмді. Ең сүйікті тағамдарым сорпалар және котлет. Иә, мектепте қалам. Иә, қалам. Иә, мектепте қалды. Қатты емес. Иә, үйде. Қатты ұқсанған жоқ. Иә, мектепте. Әрине. Иә. Иә, мен мектепте қалды таңдаймын. Иә, өте сағындым ата-аналарымды. Иә, ата-анамды жоқ, қатты сағынған жоқпын. Өмірәлі минус. Қиын ба бас қолымтығы? Иә. Сіздердің мектептеріңіз? Жалпы менің мектебім деп айтуға болады. Айзатында сөз жоқ, бұл өте керемет деп айта аламын.